Ахмет Байтұрсынұлы. Досыма хат. Қырағы қияр жарбас сұңқармай, қажымас қашы жолға тұлпармай, үйілген өлек сені өрге сүйреп, шығармақ қыр басына іңкәрің-ай. Жарқырап жақсылықтың таң айтпай тұр, түнерген төбемізден бұлт арылмай, көк етті көн терілі көніп қалған, сықса да шырай беру жұрт жарылмай. Кім біліп ер еңбегін сезіп жатыр, кім шыдап жолдастықта төзіп жатыр. Сасық мен салқын жүрек санасыздар, алаңсыз ақ малтасын езіп жатыр. Сынайтын жақсы менен жаманды өлшеп, құлдықтың қолдарында көзі жатыр. Кешегі кеңшілікте керек қылған бостандық болмаған соң безіп жатыр. Айтқанмен таусыла ма оны-мұны, талайдың таңдамалы түпкі сыры. Жанасқан шын көңілмен жақындық аз, көбінің іші салқын сырты жылы. Ақшаға абыройын арын сатып, азған жұрт адамшылық қалмайсыны. Жаны ашып жақын үшін қайғырма, жаны мал, жақын мал, малдың құлы.